Айтайық, жарапазан елімізге эстафета жалғасуда. Қаламыздың бірнеше нүктесінде Рамазан айының сүйіншісі саналған насихат жырдың төресі жарапазан шырқалды. Қарағанды облысы игі дәстүрді дәріптеген бұл эстафетаны Алматы өңіріне жолдады. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфтидің бастамасымен еліміздің барлық мешіттерінде айтайық жарапазан елімізге атты эстафетасы жарияланған. Жақсы шара біздің аймақта да жалғасын тапты. Орталық мәдениет және демалыс саябағында ұлттық құндылығымызды дәріптеуге арналған жарапазан дін қызметкерлерінің қатысуымен айтылып ел көңілінен шықты. Қасиетті 12 айдың султаны Рамазан айы баршамызға құтты берекелі болсын. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. 12 айдың султаны болған қасиетті Рамазан айын сүйіншілеу игі дәстүрімізді насихаттау мақсатында қолға алынып отырған жарапазан эстафетасы Қарағанды облысына Қостанай өңірінен жолданған. Айтайық жарапазан елімізге эстафетасы біздің қаламыздан Алматы өңіріне жолданды. Айдын Тонтай тегі Николай Шевелев 5-ші арна.